Қожа Ахмет Яссауи атындағы Қазақ түрік университеті арыстықтармен бірге тосыннан түскен қайғыдан бас сауғалап келген бейбіт тұрғындардың жай-күйі ешкімде де бей-жай қалдырмады. Аталған жоғарғы оқу орны 150-ге жуық арыстық тұрғындарды өз жатақханаларына орналастырды. Өзге де көмек түрін көрсетіп жатыр. Түркістандағы жоғары оқу орнында 72 арыстың тумалары білім алады. Апатты оқиғаға байланысты олардың көпшілігі тегін жатақханамен қамтылады. Тіпті білім ордасынан тегін 10 ректор гранты бөлінбек. Екі түрі бар гранттың. Бірінші ол 10 грантты біз биыл мектепті бітіріп, осы біздің университетке келем деген балдарға 10 грант, ол ақсыз оқитын 10 грант, ол бір. Екінші, бізде оқып жүрген студенттер бар, ақылы негізінде оқып жүрген студенттер бар. Біз қазір екі балаға, олар ақылы негізінде оқып жүр, оларды да грантқа өткізуге дайындап жатырмыз. Себебі олардың на мүліктері, үйлері тұратын, үйлері сол жаңа өртеніп кеткен, сол жаңа қирап қалған сондай семьялардан шыққан балдарға ақылы негізінде оқып жүрген, оларды да біз ақысыз жаңа грантқа, университеттің грантына өткіземіз деген шешім қабылдадық. Төтенше жағдайларға тап болғандардың көпшілігі жас балалар екенін ескеріп, оқу ордасы мектептің 50 оқушысына жазғы сауықтыру лагерін ұйымдастыруда. Университет жатақханасында жойқын жарылыстан жапа шеккен 150-ге жуық тұрғын орналастырылған. Оларға білім ордасының жанындағы дәрігерлер медициналық көмек көрсетуде. Бұл апаттың өте ауыр екенін бірден сездік, өз себебі бірден көтерілді. Еш жиялмай бала шағамызды түгелдеп алған қағаздарымыз, документті алдық, аламағаны қалды. Осы Қазақ түрік университетіне жайғастық, тіркелдік. Аллаға шүкір, Алла разы болсын. Аман есен қалғанымызға енді ентігімізді басып, жайғасып, барлық жағдайымызды жасап жатыр. Сонда да денеміз, өмізімізде, жүрегімізде үрейіп көп. Бала шағам қасымда. Тек қара шаңырақ еліміз аман тұрса екен деген уайым бар. Жатақхананы уақытша баспана еткендерге киім-кешек пен азық түлікті жергілікті тұрғындар жеткізіп жатыр. Десе де ерікті жастар қажетті заттардың әлі де керектігін айтуда. Түркістан қаласынан Айзада Бидан, Нұриден Ысқақов, Батырхан Әмірбек, Тұран Ньюс.